Армысыздар, құрметті көрермен. Саулықтың сыры хабары кезекті жұмысын бастайды. Біз Шымкент қаласында Ерханәлі атамыз бен Пердеш апамыздың үйіне қонаққа келдік. Амансыздар ма? Саламатсыздар. Саламатсыздар. Саумал орталығынан келген екенсіздер, рахмет. Сіздердің сол осы біздің нео саумал өнімін тұтынып жүр дегеннен кейін өздеріңізде қандай өзгерістер бар? Ұнап жатыр ма? Көңілдеріңізден шығып жатыр ма? Сіздердің ойларыңызбен бөліскіміз келіп отыр. Яғни алған нәтижелеріңізбен бөліскіміз келіп отыр. Иә, бұл енді бұл саумалды мына көбінесе мен мына түрлі адамдар өздерінің немнесін осы саумалды ішіп жақсы болып жатқандарын естіп, мына мен жолдасым не қылып біраз ауырып жүрген еді, денсаулығы болмай. Содан кейін мен бұған бейінді сүтін беріп көрдік. Өзіне сәл жақпады. Неге жақпады? Не болды? Іші өтеді да, іші өтіп кетсе, сол нағып жүрді. Саумал жылқының сүтін, биенің сүтін ішесіз? Ол кезде мен жаңа ішімді не қылады да, қайтап шаршап қаламын деймін, кешке дейін қайта шығасын. Одан мен енді жаңағы осы Ерекең өзі не қылды? Яғни сіз естіңіз, радиодан хабарды естіңіз, сөйтіп апамызға алып беретін болып шештіңіз. Өзім шештім. Өзіңіз шештіңіз, апамызға айтқан жоқсыз ғой? Айтқан жоқ. Телефон нөмірін дуалға жазып қойған. Жаңағы саумал нөмірінің телефон нөмірін жазып қойған. Сөйтіп сол нөмір бойынша өзі звондады. Содан үйіңізге жеткізіп берді ме? Иә, рахмет, үйге жеткізіп берді. Ата, сол біздің орталықтың жұмысшылары, яғни мамандардың кеңесі сіздерге қайта-қайта қоңырау шалып жағдайларыңызды біліп отыр ма? Иә, күнделікті біліп отыр, аптасында бір 2-3 рет хабарласып, былай іш деп өздері дұрыс кеңес беріп отыр. Енді жаңа ата өзіңіз айттыңыз, апамызға биенің сүтін ішкіздім деп отырсыз, иә? Ол биенің сүтін қайдан алып жатсыздар? Өзіміздің үйде бар ғой, 2 биен бар, соны. Енді оны тауға жібердім да. Тауға жіберіп, кейін алып келдік күзде. Оны кейін сауып берейін деп мынау айтты. Су алып келді, таудан су алып келді бие. Ішіме жақпайды бір жағы деді, сөйтіп. Бұл кісі қарсы болды. Мен саумал алам дедім, 1-2 рет айттым, бұл қарсы болды. Бізде көрермендер тарапынан мынандай сұрақтар келіп жатады. Саумалды негізі өзі жылына арнайы саулатын өзінің уақыты болады. Сонда сіздер жыл 12 ай сол биен сауып содан жасайсыздар ма? Бұл өтірік нәрсе ғой. Біз сенбейміз, олай болу мүмкін емес деген мыңдаған сұрақтар келіп жатады. Ата, өзіңіз айтыңызшы, енді сіз өзіңіз жылқы асырайсыз ғой, иә? Иә. Биені негізі жылына неше рет қай уақытта сауады? Бұл жылқы енді көбінесе апрель айында туады ғой биелер. Сәуірде? Иә, сәуір айында биеміз туады, 2 биеміз бар қолымызда ұстап отырған. Сөйтіп ол биені жаңағы 2 айға дейін саумайсың жаңағы құлыны ішеді деп. Сол 2 айдан кейін сауға кірісесің. Сөйтіп 2 айдан кейін мен іштім. Сөйтіп 10 күн жаңағы өзім сауып іштікті жаңағы. Сөйтіп ішіп едім, ол ішімді айдайды. Өзім жаңағы ауырып отырған адам, шаршап қалдым жаңағыдай. Қайта-қайта жүру керек, шығу керек дегендей. Иә, содан кейін мен айтам, ығыр болдым, мен ішпеймін деймін, сөйтсем, жоқ, Ерекең айтады, жоқ, осыдан сен жазыласын, асқазаның тазалап жатыр, ішкін дейді. Сөйтіп сонымен мен 10 күн іштім да, енді біз жаңағы бізде де жер тарт, сонан енді тауға жібереміз малдарымызды. Содан тауға жіберіп жүрдік. Кеше сентябрь айында алып келіп еді, уже су алып қалыпты. Содан маған Ерекең жаңағы бұрыннан айтатын, осы сен саумал алып, не қылсай, мен мына радиодан естіп жатырмын, көпшілік адамдар, үлкен адамдар ішіп, осыдан нәтиже шығып жатыр, сауығып жатыр, сен іш дейді. Енді жаңа бейім болып тұрған екен, енді менің алғым келмей тұрған сол ғой, енді өзімде тұрып мен енді пәлен сомға сатып алам ба деп. Міне өзінде қорамда бием тұр, биемді сауып ішпейсің, сатып алам ба дедіңіз ғой? Иә. Содан кейін енді әнеугүні бір күні бүйтіп жатсам, даладан келіп, қолында жаңағы қағазы бар, қолында коробкасы бар, кіріп келе жатыр да Ерекең. 8 наурыз келіп қалдыңыз ба? Содан кейін мен тұрамын да айтам, не әкелдің? Уже байқап қалдым да. Не әкелдің сен десем, қоя бер, ешнәрсе емес деп үйге кіріп кетті. Кейін бір уақытта тұрып айтады, мен мына саумалға заказ беріп ем, қазір әкеп беріп кетті Шымкенттегі жігіттер дейді. Мақұл деп сонымен жаңағы бастадым. Алып, бастап іштем ғой, бісмілла деп бастайын енді деп. Мен әуелі бір құтысын алып,
ішіп бітірдім. Содан кейін мен айттым, енді ертең айттым, тағы жалғастырам ба, жоқ, осы мен демалайын ба деп едім, жалғастырасын, мен алып берем саған деді. Соны мен мақұл дедім. Ноябрь айынан бері былтыр мен мазам болмай жатып қалғам. Ноябрь айында былтыр. Не болды сонда? Сонда жата берем, күш қуатым жоқ. Ұйқысы да нелер нағылды да, ұйқысы бұзылып. Жаңағыдай сол өзіңізді әлсіз сезінесіз. жатқым келе береді. Сол әлсіздіктен ғой. Күшім жоқтықтан да жаңағы. Еш нәрсеге зауқым жоқ, телевизорда көргім келмейді. Жаңағыдай әйтеуір орнынан тұрып, жаңа тамақ ішіп, тамақты жаңа дайындаған уақытта орнынан тұрам енді неғанда. Сөйтіп жүрген едім. Соныменен осы мына саумалды ішкеніме міне 1 ай болды. Мен нәтижесі шығар, міне 3-ші апта болды, мен басымды көтеріп, мен қазір қисайып басымды жатқан жоқпын. Бәрекелді. Міне мен күндіз сағат 12-ге дейін азанғы 2 пиала шайымды ішемін орнынан тұрып, содан жатамын, 12-ге обедке жаңа обед дайындаған уақытқа дейін жатамын. Енді мен қазір көңілім сергек, жақсы болып өмірге қайта келген адамдаймын. Мен өзіміздің ауылдастарымыз бар жаңағы 13 семья жаңағы гәп ойнаймыз. Кемпірлер, жастар, гәптестеріміз. Мен оларға әнеугін айттым. Мен былтырғы ноябрьден бері мен вообще оларменен гәптен шықтым. Оларға айттым, мен бір ойына демалайын, менің қазір мазам жоқ, көріп осындар дедім. Енді жүру, бару, келу, жол бар. Жоқ, ауылдастар ғой, енді ауылдастар үйде өткіземіз. Сөйтіп жаңағы қатынаспай қойған едім. Енді кешегі аптада мен басымды көтергеннен кейін бардым. Әйелдерге айттым, мен осы саумалды ішіп жатырмын. 1 ай болды ішкеніме. Міне сендерге қосылдым. Саумал алып ішіңдер сендер. Мен радиодан айтса, енді сенбейміз ғой, жаңа қазақпыз. Сөйтіп не қылып, сонда да ерекен қоймастан әперіп еді. Міне нәтижесі. Демек гәптестеріңізге қосылдыңыз. Қосылдым. Мынаның нәтижесі бар. Ішіңдер. 1-2 келіншектер айтты, ойбай аламыз деп қалды. Құрметті көрермендер, саумалға тапсырыс берем десеңіздер, төменде көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар. Қазақстанның кез келген жеріне жеткізіп беру тегін. Біздің арнайы мамандарымыз міндетті түрде сіздерге толығымен кеңес береді және де жіті қадағалап отырады. Бізді күткендегі мақсатыңыз, яғни бізді жай қонақ етіп күту болды ма, әлде өзіңіз мынау алған саумалдан алған пайдаңызбен нәтижесімен бөлісу болды ма? Мен нәтижесімен бөлісі болды көпшілікке не қылып. Бізде бұрын сенбедік қой, енді адамбыз ғой жаңа. Бұрын сенбейтін ем. Мен өзім ішіп көріп, мен енді қазір сеніп отырмын да. Содан мен енді кешегі гәптегі ауылдас әйелдеріме де айттым жақсылығын. Менің енді туысқандарым бәрі біледі менің ауырып жатқанымды. Қазір менің басымды көтеріп осылай жүргеніме, олар туысқандарым да қуанып жатыр. Соны кешеден бері күтіп отырдым. Мені Алматыдан жігіттер келіп, мені түсіріп жатыр. Мен қуаныштымын осы жаңағы өйстіп өзімнің басымды көтеріп адам болғаныма, жұрттарға өйстіп айтып, менен кейін қосылатын шығар жұрттарда не қылып, мен сияқты. Енді мына біз жаңа дастарханымыз енді қазақпыз ғой енді. Мына біздің Сайрам ауданы Ақсукент ауылының мына нандарынан жаңағы не қылып Алматыдан келген сендерге жеп кетсін ауыз тиіп деп көрсетейін деп қойып отырмыз. Рахмет, құрметті қонақ. Қазақ жаңағы алыстан мейман келсе не қылады деген бар ғой. Алыстан 6 жасар бала келсе, иә. 60-тағы қария орнынан тұрып сәлем береді дейді. Рахмет ниеттеріңізге, тілектеріңізге. Біздің сіздерге алғысымыз шексіз. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Шөбере шөпшек көруді жаратушы ием нәсіп етсін. Құрметті көрермендер, саумалға тапсырыс берем десеңіздер, төменде көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар. Қазақстанның кез келген жеріне жеткізіп беру тегін. Біздің арнайы мамандарымыз міндетті түрде сіздерге толығымен кеңес береді және де жіті қадағалап отырады. Ал мен сіздерге құрғол келген жоқпын. BB Partners компаниясы ұсынған мынау сіздерге, яғни 3 құтты осындай саумал алып келдік. Саулықтың сыры Нео саумалда. Аман сау болыңыздар. Рахмет. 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 Бәрекелді, енді шай ішейікші. Шай беріңдер.